Қайсар Мусин шамамен 4 жыл уақыт бойы ерікті болып адамдарға көмек көрсетеді. Мұндай қайырымды іс жасап көмектесу ойыма өздігінен келді дейді. Қазір жас азамат тұрақты түрде еріктілер тобымен бірге берілген мекен-жайлар бойынша көмек көрсетуге шығатынын айтады. Нам поступают заявки. Бізге белгілі бір мекен-жай беріледі. Көмекке мұқтаж жандарға қол ұшымызды созамыз. Айта кетер болсам, қоқыстарды жинаймыз және отын үйу сынды жұмыстарды жасаймыз. Ерікті болуға кез келген жас азаматтар келісе бермейді. Адамдарға қайырымдылық жасаймын деген ой туындап, өз қалауымен оларға мейірім шашуды дұрыс деп санайтын Бақыт Сейілбекова еріктілер қатарында жүргеніне 1 жыл уақыт болған. Осы уақыт аралығында біршама адамдарға барып көмек қолдарын созған. Ал күз мезгіліне байланысты қазіргі уақытта бақша жұмыстарына көмектесу үстіндеміз дейді. Менің ойымша біздің көмегіміз қатты маңызды, себебі қарт адамдар жалғыз тұрғандықтан өздері қиналады сол жұмысты жасауға, себебі оларға қиын. Ал біз жаспыз, біз көмектесе аламыз, қолымыздан болғанша көмектесеміз. Жастар ресурстық орталығының нұсқаушысы адамдарға көмектесу ең адал істердің бірі екендігін айтады. Ал оның ішінде көмекке мұқтаж адамдарға. Қазіргі кезде ол көмекке зәру деген мекен-жайлар бойынша барып, қарт немесе жалғыз басты адамдардың шаруаларына көмектесу үстінде. Жалғыз басты тұратын әжелерге, мысалға, олар жер үйде тұрғандықтан, олар жазды күні күзде бақшаларында жеміс-жидектерін жинап, көкөністерін жинағаннан кейін андай жапырақтар түседі, немесе андай жерді аудару керек болады, соларды жасаймыз. Қысты күні мысалға қар көп түскеннен кейін ол кісілер қар тазаламайды ғой. Сондықтан сол бүкіл қарын тазалап, есік ауласында мысалы күзді күні осындай жапырақтар түседі, соның бәрін жинап, сондай жұмыстар атқарамыз біз. Бүгінде жастар ресурстық орталығында 200-ге тарта ерікті бар. Олар тек қана акция аясында ғана емес, сондай-ақ жыл бойына қарттарға, мүгедек және үй шаруаларына жарамсыз адамдарға көмек қолын созады. Қуаныш Қапе, Жұлдызбек Ермұхан, Первый Северный телеарнасы.